Армағайын эфирде айбын. Бүгінгі сан жасанған жауға жасқанбай кірер. Нағыз ержек жауынгерлерге арналады. Бүркіт арнай жасағына қарасты Қарағанды бөлімнің оқу жаттығы алаңдамыз. Мұнда әдеттегіде қызу жаттығылар өтіп жатыр. Бірақ бәрін сіздерге көрсе алмаймыз, өйткені көбісі құпия. Ішкі істер министрлігіне қарасты 4 арнайы жасақ бар. Алғашқысы Арлан. Олар қандай да бір қақтығыс орын алған жағдайда жедел іске кірісу үшін тәуліктің 24 сағатында кезекшілікте тұрады. Екіншісі Собор. Бұл құрамның міндеті қоғамдағы жаппай тәртіпсіздіктің алдын алу. Үшінші жасақ Сұңқар. Олар Алматыда орналасқан. Егер қырғи қабақ келеңсіздік орын алса, елдің кез келген түкпіріне әп сәтте жете. Соңғысы Ұлттық Ұлан құрамындағы Бүркіт арнайы бөлімшесі. Бүркіттің жауынгерлік қызметі қоғам қауіпсіздігін қамтамасыз ету және қылмыскерлерді тұтқындау мақсатында барын салып, жанын беріп шайқасу. Талап өте күшті. Өйткені Бүркіт жасағына әрбір адам келіп тапсырып өте алмайды. Өйткені бұған қаншама бұның алдында орналасу жұмысқа кіру үшін де қаншама сынақтар бар. Сол сынақтардың бәрінен өтіп, жауынгер өзінің білікті, жақсы білгір маман екенін дәлелдеп, солай бізге алынады. Бүркіт арнайы жасағының құрамындағы жауынгерлердің жігері жалын, жүрегі түкті, күші мығым. Әйтсе де мұндағылардың барлығы күрең берет егер емес. Ол биікке көтерілу мықтының мықтысына ғана бұйырады. Оның өзінде бабы мен бағы келсе. Себебі күрең беретке қол жеткізу денсаулықты, төзімділікті және қас-қағым сәтте оң шешім қабылдай алу қабілетін талап ететін қатаң сынақтардан тұрады. Нақтырақ айтсақ, үміткерлер 3 күн бойына түрлі қиын кедергілерден тұратын 75 шақырымды қашықтықты жүгіріп өтіп, одан соң 3 кезеңдік қоян-қолтық ұрысында бақ сынаса. Осы сынақтардан қиналмай өткені ғана бүркіт төс белгісін тағынып, күрең беретті басына кие алмақ. Дайындық өз деңгейінде болу керек, күрең бет алу үшін. Өйткені оны жай жүріп алу мүмкін емес, сол үшін арнайы дене тәрбиесі, басқа да оқу жаттығулар, ату жаттығулар бәрі өйткені күрең береді. Осы біздің арнайы бөлімге қатысты нәрсенің бәрін өзінің құзырында, соның несінде, сол үшін күрең беретті тапсыратын адам жан жақты дайын болу керек деп есептеймін. Күрең беретті киюдің қиындығын мына сандармен келтірсе де болады. Мәселен, 2014-те сынаққа қатысқан 262 талапкердің ішінен 22-сінің ғана арманы орындалған. Айта кеткен жөн, соңғы 15 жылда күрең берет кию мәртебесіне 207 жауынгер ие болды. Бүгінде бүркіт арнайы жасағына тек кәсіби маманда, яғни әскери қызметке келісім шарт бойынша келген азаматтар ғана қабылданады. Олардың өздері күрең беретке ие болу үшін сынақ тапсыру шарт. Арнайы бөлімде бір жылға дейін қызмет етіп, ешқандай сөгіс алмаған сарбаздар ғана қызыл беретке қол созуға мүмкіндігі бар. Чисто! Осы жұмысқа тұрғалы бір жарым жылдай болды. Осы бір жарым жылдың ішінде осы командирлердің арқасында қаншама жаттығу дәрістерін үйрендік. Және де атысқа қалай, және физикалық жағдайында қаншама күш қуаттарын жұмсап, бізді үйретуге әлде болса да атсалысып жатыр. Мына тактикалық атыс жаттығуын орындап жатқан жауынгерлер тобының барлық мүшесі күрең береттен үміткер жандар. Дегенмен олардың басты мақсаты сол атақ абыройға ұмтылу деп түсінбеу қажет. Күрең берет деген арнайы мақсаттағы жасақ жауынгерінің жоғары кәсіби дайындығының айғағы. Егер бүркіт белгісін тағынған азаматтар қатары көп болса, қоғамға төнген қауіптің алдын алуға деген үміт те
еселене түспе. Осы арнайы бөлімде қызмет ететін әрбір жауынгер осы жерден дәріс алып, оқу жаттығулар өткізіп, қандай да бір болмасын қиыншылықтарды сабақ барысында өткізіп, тәрбиелеп жатқандықтан, енді басқа күш құрылымдарымен араласып, тәжірибеміз өсіп жатыр. Соның арқасында мен сенімен айта аламын, біздің мен және осы менің жеке құрамым сырттан іштен болатын қандай да бір қауіп-қатерлерге әрдайым дайымыз. Жауынгерлердің орындап жатқан бұл жаттығуы жоспардан тыс. Әсілі олар тек жоспарды орындап қоюдан аулақ. Олар үнемі шыныға. Өйткені өздеріне жүктілген міндеттің жауапкершілігін жете түйсіне. Әрі айыр азамат өз отанын сүйу керек қой. Рас, мына жасалып жатқан жаттығулардың құны 5 тиын. Егер жүректе отан анаға деген сүйіспеншілік, адамзатқа деген бауырмалдылық болмаса, жалпы басшылық арнайы жасақ құрамына жауынгерлерді таңдау барысында оның жеке көзқарасына ерекше көңіл бөлетін көрінеді. Қасындағы адамдарыма, өз командиріме сенім артам, сондықтан мен ешкімнен қорықпайын деп ойлаймын. Қиғылы жат жаудың жағасынан алып, дер шағында әрекет қылу мақсатында жауынгерлер жиі жаттығады. Әсіресе сан түрлі кедергілерден тұратын ауыр сынақтарды орындау арқылы қажыр ғайратты шыңдайды. Олар өздерінің шымырлықтарын шынайы оқиғалары барысында сан мәрте дәлелдеген. Ал ол оқиғалар көпшілікке айтыла бермей, өйткені көп дүние құпия. Әрі қазақта жақсы сөз жарымырыс дейтін тәмсілі бар. Әр операция кезінде өз командир қойылған тапсырманы міндетін атқарып, қасындағы досын тастамау. Әрине, ол қандай да бір операция кезінде ешкім-ешкімді тастауым емес.
Жасанған жауға жақсы әрекет етуде мергенге жүктілер міндет көп. Соған орай, жасақтың құрамындағы мергендер өз шеберліктерін өнемі шыңдай. Насанадан мүлт кету деген мүлден болмау тиіс. Қарудың қай түрі болсын, қолға үйретулері қажет. Қазіргі атып жатқан қаруымыз Финляндия мемлекетінен шығарылған Сакко ТРГ М10 деп айтылады. Бұл қарудың нысанаға дәл тигізуі 1,5 шақырым болып табылады. Сакко деп аталатын бұл қаруды әлемнің 11 елі қолданады. Оның ішінде алып держава Ресей де бар. Енді міне бізде Бүркіттің мергендері қол жеткізді. Бұл қарудың бір ерекшелігі атуға ыңғайлы, қарапайым. Және бұның кратынсы 5-ден 25-ке дейін барады. Алыс қашықтықтағы нысаналарды жақындатып көруге мергенге мүмкіндік береді. Мерген бұл оңай емес екен, өзінің нысана тигізу өте жоғарғы шеберлік қажет етеді екен. Бірден ату, нысана тигізу қиынға соқты. Мергендік қазақтың қанында бар қасиет. Кешегі құралайды көзге атқан сұр мергендердің бүгінгі ізбасарлары алдынан көлденең өткенде мүлт жібермейді. Бұл қабілеттерін сайыстарда сан мәрте дәлелдеген. Қорқыныш деген әрбір ер азаматтың бойында болады, бірақ өз еліне деген кішкене де болса патриотизм болу керек ер жігіттің бойында. Мен сол нысандарды алдыма қойып, осында бел буып келдім. Жалпы бұл бүркіт арнайы ерекше мақсатта бөліміне жұмысқа тұру оңай шаруа емес. Оңайшылықпен келмейді. Мен 2009 жылдан бері осында қызмет еттім. Және де осы 2009-дан бастап өз күшімді және назарымды осы жұмысқа деген мемлекетке деген салып келем. Мықты болуға әрбір азаматтың ойында бар дегенде біз енді осы еліміз аман болсын, тыныш болсын деп жұртымыз осы күнделікті шынығамыз. Бүркіт жасағындағы түсірілімнің екінші күні. Бұл күні елдің төрт қаласы Астана, Алматы, Өскемен және Қарағандыдан жиылған жауынгерлер әуеден төмен құлдиламақ, яғни парашютпен секіру дайындығынан өтеді. Қазір сағат таңғы 6, бүркіттің арнайы жасақтың жауынгерлерімен аспанға көтеріліп парашютпен секірмекшіміз. Қазір өздеріңіз көріп отырсыздар. Аяқты арнайы ораумен орап жатыр, өйткені секірген сәтте аяқ қайрылмас үшін осындай қауіпсіздік іс-шарасы. Мерзімді әскери борышын өтегендер жақсы біледі. Парашютты жинаудың өз нормативтері бар. Парашютты ашқан кезде ең дұрыс сұрағы 1001-1003-ке дейін санау керек. Егер осы уақыт аралығында парашют ашылмаса немесе ашылу кезінде сілкініс байқалса, онда ақау бар деген сөз. Бүркіт арнайы жасағының құрамындағы жауынгерлер бұған дейін парашютпен секірген. Десек те, әр жолғы әрекет алдында кәсіби мамандардан дәріс алу міндетті. Ал дәріс беріп, бүркіт құрамының біліктілігін арттыруға қолғабыс етіп жүрген қарағандылық парашютпен секіру дайындығы орталығы. Алғашқы 10 жауынгер секіруге дайын, қазір соңғы тексерістер өтіп жатыр. Біздің жауынгерлерге сәттілік тілейміз. Алғашқы ондықтың артын ала екінші топ құрамында бағдарлама жүргізушісі Тәуекел де парашютпен секіруге тәуекел етті.
жауынгерлерімен бірге секіруге бекіндім. Алла сәтін салса, жерде көрісеміз. Маған сәттілік тілей қойыңдар. Керемет, сөзбен жеткізуге мүмкін емес сезімді. Нағыз адреналин осында. Шүкір, Аллаға шүкір жерімді басып тұрғаныма. Парашютпен секіру дайындығы орталығының мамандары бүркіттің жігіттеріне оң баға беріп, жауынгерлік қызметте сәттілік тіледі. Қарағанды қаласында орналасқан өте бір жақсы орталықтардан бірі парашюттен секіру дайындығы орталығында Қазақстан Республикасы ішкі істер ұлттық ұлан бүркіт арнайы мақсаттағы жасақтарын жауынгерлерін парашюттан секіру дайындығы бойынша курс өтіп жатыр. Бұл курста Қарағанды, Алматы, Астана және Өскемен қалаларының жауынгерлері іріктеуден өткізіліп, осы курста оқып білім алып жатыр. Бұл курста парашюттан секіруден алдын бізге осы орталықтың нұсқаушылары парашюттен секіруден алдын теориялық және практикалық оқу дәрістерін өткізілді. Қазіргі кезде жауынгерлер парашюттен секіріп болды. Бұл парашют дайындығы бізге қойылған жауынгерлік дайындықтарды орындау кезінде қажетті нүктелерге қона алу және жауынгерлік міндеттерді өз уақытында мүлтіксіз орындау үшін қажет. Бүркіт арнайы мақсаттағы жасағының ел қауіпсіздігі жолында аянбай қызмет ететін сарбаздарын қазақ елі әрдайым мақтан тұтары анық. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та өз жолдауында құқық қорғаушылар да алдымен төзімділік пен әділдік, қызметіне деген адалдық болуы шарт деген болатын. Ендеше отан қорғау борышын өтеу барысында адалдығымен көзге түсіп, қызметін абыроймен атқарып жүрген жауынгерлер еңбегім елім үшін, қызметім халқым үшін деген қағиданы естен шығармас деп ниет қылайық. Ел ерімен, ер елімен көгереді. Сұм соғысқа жастығын ұрлатқан жандардың бірі Балапанов Мұхан Темірғалиұлы. Ол 1924 жылдың 1 қаңтарында Қарағанды облысы Егіндібұлақ ауданы Мыржық ауылында дүниеге келген. Заманның қиын тұсына қарамастан оқу оқып, алдына биік мақсаттар қойған жас Мұхан 1943 жылдың қаңтарында Қарқаралы аудандық әскери комиссариатынан шақыртып алады. Осылайша бар арман тілек желге ұшқандай қиялдан ғайып болады. Ташкенттік пулеметті училищеге шақырылдым әскерге. Сол училищеде ол Термізде болды. Оны жағы пулеметтің, пулеметтің әдделелерді болды, пулеметтің, пулеметтің үшілші. Соны жағы бізді жағы шамалы бір курсант қылып, сол Алауыстағы ғыраттысықтың соғысы кезінде сол бітіртпей курсант болып, сол Сталинград майданына барды. Мұхан Балапановтар отбасынан соғысқа аттанған үшінші адам. Майдан басталысымен екі ағасы кеткен еді. Ұрыс даласынан жараланып елге оралғандардан жастықтың қызығымен сұрап білгені болмаса, соғыстың қандай екенін елестетіп көрмеген курсант Мұхан Сталинград түбіндегі шайқаста ауыр жарақат алып, госпитальда есін жиған тұста нағыз соғыстың қандай болатынын түсінеді. Дегенмен ол жасымады. Керісінше жігерін жанып, жарасы жазылысымен 2-ші Беларус майданына қатысады. Біз енді қанша соғысып кетіп бара жатқанмен бізде шығын көп болды. Шығын көп болды, сол жаңағы наступай етіп, ананы жаңағы қуғанды қанша артиллериямен подавить еткенменен бәрібір ол баяу-баяу қырғанитастық кетеді. Засады жасайды, біздің шаңдай кішкентай опушениеміз болса қырып салады, сондай қатты болды. Сонан жаңағы анау шетке сол польский границаға тақылғанда Висла деген өзенінің тармақтары бар,
сол тармақтар балауыт істей жаман жер екен, сөз жерде засады жасап, шамалы бізді көп шығын асыратты. Сол жаңа ағаштың арасында бетіп отыра қалғанда, сол менің алды, мұна жерінден өтіп, первый номер пулеметтің мұна жерінен тиіп, көзімді қатып қалды. Кеңес үкіметі немістерге қарсы 1944 жылдың 29 маусым мен 4 шілдесі аралығында Минск операциясын жүзеге асырған болатын. Белоруссияның шығыс аймағында ұйымдастырылған шайқасқа 4 армия құрамындағы 105 мың адам қатса. Солардың ішінде Мұхан Темірғалиұлы да бар еді. Ол 380-ші қызыл жұлдызды Орлов атқыштар дивизиясының қатарында болған. Ол енді қалай болғанда атығанда сондай бағымен қолға түскеннен кейін кәдімгі мүшәпір өзі біз сияқты кәдімгі жас жігіт сол жаңағы санынан тиген оқ унтер-офицер жанында бір мадияр дейміз анау венгер сондай халықтар ересек анау енді жас жігіт буквально біздей рослый тамаша ентігіп жатыр мен атқанымыз жоқ біз разрушитетіп кеттік бірақ менің артымдағы адамдар ананы атып тастап заттарын бірдеңелерін алып ана ересек адамдар орыс адамдар белорустар анағаны әбден не етіп кеткен ғой енді өшігіп 1944 жылдың 3 шілдесі күні Минск жаудан азат етіледі. Шайқас барысында аман қалған фашистер орман ішінде жан сақтап қалмаққа әрекет қылады. Әйтсе де ашынған жергілікті халық қолға түскен немісті тойша бауыздап жаудың түгін қалдырмай қырып тастайды. Дала қан сасиды. Соғыстан да әлгі қолға берілген адамды атуға болмайды дейді, оның бәрі заңды. Бірақ анау жағы ашулы, особенно мына жергілікті, сол Русия, Украина халықтары, аналардың жағы ағаштың арасынан беріліп шыққандарының бәрін атып тастады қолма қол. Ағаштың ішінің бәрі жаңағы өлік сасиды. Ол ана өзіміздің адамдарды бағана шамалап алған, аналарда оны жинап алуға мүмкіндік те жоқ. Сосын деревнянің жанында өліп жатқан немісті ешкім алмайды, хабарлар не қылмайды, ол оралды өтіп сасып, сөйтіп жатады. Ақсақал Белоруссия мен Польшаны жау қолынан қайтаруға қатысты. Соғыс даласында көрсеткен ерлігі үшін Мұхан Балапановты кеңес үкіметі Отан соғысы орденімен, ерлігі үшін Германияны жеңген үшін медальдармен марапаттады. Соғыс аяқталған соң елге оралып құқық қорғау саласында қажырлы еңбек етті. Бар ғұмырында отанға қызмет еткен ерді елі құрметтеп, бірінші, екінші, үшінші дәрежелі ішкі істер министрлігі органдарындағы мінсіз қызмет үшін медальмен және милиция үздігі төсбелгісімен наградтаған. Көзімізбен көргеніміз, ол енді өмірбақи адам баласының басына бермесін деп, мына балалардың енді жағы осындай еске алып, сөйтіп біткеніне жағы қуанғанымыз болмаса, ол ана соғыста адам баласының басына бермесін алқан. Жер ананы қанға бояған жанның қарық болмасы анық. Бұны тарихтың өзі танытты. Бүркіт дейтін қыз жаңа туылған балапанның биік құздан төмен құлдилатып жіберді. Содан аман қалғаны бүркіт дейтін атқа лайықты қыз. Қазақ жауынгерлерінің бүгінгі жасап жатқан жаттығулары сол қырағылық пен төзімділік жолындағы әрекеттері. Қош, келесі аптада жүзіскенше, сарбаздарымыз әрдайым сергек болсын.